Қытайда кеме апатынан ажал құшқандардың қатары тағы артты. Қайғылы оқиғадан қаза тапқандардың саны 431 адамға жетті. Құтқарушылар қазір іс-түссіз жоғалған 11 адамның денесін іздестіріп жатыр. Апат болған аймақта 3400-ден астам сарбаз бен 1700-ден полиция қызметкерлері жұмыс істеуде. Янцзы өзенінде апатқа тап болған теплоход 1 минутқа толар-толмас уақытта аударылып қалған еді. Сол күйі көлік су астында 5 күн бойы жатты. Сондықтан да дер кезінде құтқару құралдарын алып киіп үлгермеген адамдар кеме ішінде қамалып қалған. Сөйтіп санаторийге аттанған қарттар сума жалдың тырнағына ілінген. Шығыс жұлдызы теплоходының бортында 405 қария жолаушы мен 46 экипаж мүшесі болған. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар небәрі 14 адамның өміріне араша түсіп үлгерген.